Елімізде карантин режимін бұзғандарға 28 000 тенге көлемінде айыппұл салынады. Ережені елемегендер тіпті 15 күнге қамалуы мүмкін. Қазір тәртіп сақшылары қаладағы қозғалысты сергек камералары арқылы да бақылап отыр. Бақылау құрылғылары жаяу жүрген адамдардың да бағытын оп-оңай анықтап береді. Күнде осы маршрутпен жүресіз, да? Так, сізде пропуск бар негізі. Қала қым-қуыттан арылған, бірақ әрлі-берлі қатынап жатқан көліктер көп. Жол сақшылары соларды шетінен тексеріп жатыр. Жүргізушілердің жеке мәліметтерін ортақ базаға тіркейді, енді бірі көлік нөмірін тере салады. Қажет ақпарат сергек жүйесінде сақтаулы. Есть определенный четкий регламент, список организаций, которые в режиме карантина имеют право. Карантин кезінде жұмыс істеуге рұқсат берілген мекемелердің тізімі бар. Кез келген мәліметті тексере аламыз. Сондықтан тұрғындардан тәртіп бұзбауларын сұраймыз. Тәртіп бұзғандарға алдымен ескерту жасалады. Ережені ендігіде елемесе 28 000 теңге көлемінде айыппұл салынады, немесе 15 тәулікке қамалады. Бақылау камералары жаяу жүрген адамдарды да анықтап береді. Пеших пешеходов тоже можно отслеживать с помощью этой системы следующим образом. То есть именно по ИНу пробивается в системе. Сергек камералары арқылы жүргіншілерді тексере аламыз. Қазір қалада жұмыс істеп жатқан біраз адам бар. Көбі жаяу қатынайды. Бейне бақылау камералары арқылы олардың бағытын анықтауға болады. Сергек осы күні тәртіп сақшыларының сенімді серігіне айналған. Қазір Елордада осындай 13 000 камера бар. Олар тәулігіне 12 миллионнан астам оқиғаны өңдей алады. Дастан Сейілханұлы, Ернар Нысанбай, хабар 24.